Туғандар, 9 февраль, Ақсы, Қаражығач базарындамыз. Мына бұл жер чөп, пая базар туғандар. Беделер тұрады, экспрессия чөптер тұрады, жаңа жөнелі чөптер тұрады туғандар. Чөп көп, абдан көп. Беделер 320-дан өйді болып атады. 320 сомдан өйді, 350-ге чейін. Паялар 65-тен өйді дейді. Сапатына қарап, жақшысына қарап, ошондай баға болып атады. Бағалар ошондай туғандар. Чөптер болса, чөптер 250-ден өйді болады туғандар. 250-ден өйді сүйлешсеңіздер болады. Жөн чөптер, қызылы чөптер, жана башка чөптер. Экспрессеттер, аларда 300-тен тегереги дейді туғандар. Ошондай. Туғандар, бұл беде 300 сомдан отады, 300 сомдан. Алапқада дағы 280-ден деп кече базарда тұрғанда айтышқан. Бұл жерде дағы таластан алып келшіп, кейбірлер 280 сомдан да сатыш отады. 300-ден 280-ден сатып отады. Чөп абдан көп. Бұл қызылот чөптер 240 туғандар. 250 да отыр, 240 талаш отыр туғандар. Экспрессия чөп 260-тан өйді екен да, ошындай болып қалады екен. Ошындай туғандар, чөп көп, қауатыр албағыла. Алапқада дағы таластан келіп отыр. Ошындай бағалар. Бұйырса жасқа шығып алабыз. Чөптен қауатыр албай, беймарал жата беріңіздер. Бұл жеке келсеңіздер Қаражығач базарына. Чөпті доставка қылып берушілер бар. Ошондой кейбірлер бар екен, қымбат тұтқандар бар екен. Қаншада отасыз? Мына беден таза бед екен, қаншада отасыз екен? 360 да отасыз ба? 360 сомдықтар да бар екен туғандар. Бұйырса түшет. Осы ішінде жем бар ба? Туғандар. Паялар. Кейбір таза бедерлерді 340-тан өйді отады, 330. Ошындай отады. Паялар болса 70-тен өйді. 70 сом, 65-тен сатқандар бар екен. Әрқандай. Ошындай, туғандар, біздің берген маалыматы сіздерге жаққан болса, лайктан басып, бізге қатталып қойыңыздар. Сіздер сұранған, сіздер біліп бер деген нәрселерді біліп, тартып, кіргіземіз туғандар. Чөп абдан көп. Алушылар аз.